Тәрбиені балабақшадан емес, тәрбиені құрсақтан дайындау керек. Соның өзінде бізде үлкен күрес жатыр. Құрсақтан дайындаған бала ол қандай жерде жүре берсін, ол бәрібір ана өзінің нәрін іздейді, соған қарай бүйрегі бұратта тұрады оның. Бұл өзінің бұрынғы алдағы тарихын, әдебиетін, халқын ұмыттырмайтын өнер ғой бұл. Кәдімгі тарихты сол жыраулардың айтып отырған жырларынан қарауға болады. Қайраттылық, күштілік бұл батырлар жырында тұр. Иә. Ал тұрмыс салт жырында өмір салтың тұр, бәрі тұр оның ішінде. Сондықтан бізге айдаладан біреуден ақыл сұрап керек жоқ. Ата бабаларымыздың салып кеткен сара жолы менің емшім де сол, мені дұрыс жолға салып отқан да сол, мені асыраған да сол, балдарымды тәрбиелеуге де көмектескен сол бабаларымның осы жыр өнері.